Биыл қалалық әкімдіктің мәлімдеуінше, жыл соңына дейін 800 отбасы ескі апатты жағдайдағы үйлерден жаңа баспаларға көшіріледі. Қазіргі таңда елордада жағдайы мүшкіл 125 үй бар екен. Олардың дені келмеске кеткен кеңес заманда бой көтерген. Қазіргі жағдайын көрсең, шошисың дейді тұрғындар. Газ жоқ, су жоқ, тіпті дәретханасы жоқ үйлерде кездеседі. Бұл түйіні көп жылдар бойы тарқамай келе жатқан түйткілді мәселе толығымен қашан шешіледі? Мен Риат Шони және біз бүгін осы мәселені тексердік. Кеттік. Еліміздің бас қаласы. Бас қала болғандықтан көрікті, әсем әрі сұлу болу керек дерсің. Бірақ Астананың да ажарын бұзатын ескі, апатты үйлер баршылық. Шындығын айту керек, бұл баспаналардың бүгінгі жай күйі көңіл көншітпейді. Бұл үйде мен 22 жыл тұрып отырмын. Жағдай өте нашар. Бәрі құлап отыр. Жақында жанды мына үй жақында бүгін бір ай бұрын. Мына осы үй ар жағы, менің үйім ар жақ шетінен жанды. Сумен бәрі да бетті, мына жерлер бәрі уже шашылып отыр, мына үй бітіп отыр. Қанша хабар берді, қиматта қанша болды. 2 жыл бұрын келіп отыр, айтып отыр. Акимнің өзіне бардық, олар айтты, 22 жылда кетесіңдер деп осы барып кетеді ұсынасқа деп. Білмейміз әлі күтіп отырмыз, но көктемде, қыстыгүні мында бәріне қармен, қыстыгүні қармен, көктемде сумен басып тайды. Тұруға вообще болмайды. Іші бәрі проводкалары бәрі бітшіт, нелер нашар. Содан кейін бәріміз қорқамыз, күтіп отырмыз қашан осы ұсынасқа кететін. Су жоқ, газ жоқ. Да, жоқ, ондай жоқ вообще. Біреулер айтып отыр ғой, туалеттер жоқ, шелекпен шығып отыр деп. Баяғы замандарда сияқты. Дәретхана жоқ дегенде төбе шаштық тұрды. Сөйтсек, адам шошытатын жағдай болған емес екен. Бұжынка отапливаемся до сих пор. Міне, кішкентай пеш жағып жүрміз әлі. Жағдайымыз осындай. Отбасыммен тұрамын. Екі балам бар. Әрдайым уайымдаймын. До сих пор топим печки. Біз әлі күнге дейін пеш жағып отырмыз. Жылда көмір сатып аламыз. Үйді өз күшімізбен жөндейміз. Бірақ бәрібір қабырғалар бұзылып жатыр. Жауын жауса бұл төбеден су ағады. Үйіміздің жағдайы осындай. Таза ауыз су жоқ. Үйдің маңында құдық бар, содан тасып ішеміз. Қыста қатып қалса, су ала алмаймыз. Қанша отбасы тұрып жатыр бұндай? Мында бір 14 отбасы тұрып жатыр. 14-15 отбасы тұрып жатыр. Ол жартысына дейді, квартиранттар уже. Су ар жақтары вообще бычыт құлап жатыр уже. Ана ішінде проводка вообще бычыт болып жатыр мында. Бәрі жер бір машина сымдары нетіп жатыр бәрі. Вот эти у нас проводки, они часто... Мынау сымдар әрдайым бір-біріне тиіп, істен шығып жатады. Сымдар күйіп кетсе, жарық өшіп қалады. Оны өзіміз жөндейміз, немесе электрикті шақыртамыз. Бізде пәтер иелері кооперативі де жоқ, ешкім алмайды. Анау бөлмеде электр қалқаны орналасқан. Егер ол жанып кетсе, үйіміз өртке оранады. Осыдан 2 апта бұрын балалар ойнап жүріп, мамық жандырған. Өрт бірден үйдің қабырғасына лап етті. Өрт сөндірушілер келіп, отты ауыздықтады. Сонда электр қалқанды көрсеткен едік. Құр қаратта кетіп қалды. Мына жер міне бәрі жанды осы жақында. Бір ай бұрын. Неден жанды? Неден өртенді? Енді балалар ойнап қойып неткен ғой өзі. Не лақтырғанда да пух болғанда. Содан кейін жанып, мына төбеміз бәрі жанып, сонымен пожарная келіп, сумен нетіп, соны өзіміз қалай болса да қолмен ремонт істедік өзіміз сәл. Соның өзінде де төбе. Өзіңіз қаптадыңыз, иә? Өзіміз қаптадық. Қаптадық, өзіміз осыны істедік. Соның осы су кіріп жатыр қазір. Пәлі істе керек, бәрі ағып жатыр. Төбе бәрі ескі. Елордада бұндай бір емес 125 үй бар екен. Барлығын 10 минуттық бағдарламада көрсету мүмкін емес әрине. Тұрғындары көп шағымданған үйлерді таңдап алды. Бұл баспана енді алдыңғысына қарағанда жаңа. Бірақ проблемасы шаш етектен. Оларды көрсету үшін үйдің үлкені Таслима Рахметова асықпай даладан бастады. Негізгі мәселе жер төледі екен, үнемі суға толады. Бұл жауын жауған сайын әрдайым осылай ма? Жауын жауған сайын и сама грунтовая вода стоит. Она не будет убывать пока. Ну, качаем, а что толку вот самое. Она мусор жиналата, сетка забивается. А вот а там бичтар, она много пакет кидает, сосна приходится сеткой обматывать насос. Угу. Проблема хашаннан бері? Проблема уже лет 15. Бұл проблемамен күресіп келе жатқаныма 15 жыл болды. Ал бұл үйде 22 жыл тұрып келеміз. Бұрын тұрғындар
ұйымшыл болатын. Қазір жалғыз басты аналар пәтерді жалға алушылар тұрады. Жөндеуге ақша жинағанда қиналып береді. Ешкімге ештеңе керек емес. Проблемасы көп үйде пәтер иелері кооперативі жоқ. Ешкім алмайды, дейді Таслима Рахметова. Қанша адам тұрады мұнда? Қанша квартира? 16 квартир. 8 однокомнатный и 2 комнаталық 8. Енді бұл проблеманы әкімдікке біреуге айттыңыздар ма, не дейді? Былтыр снимать етті. Сүрлет дей ма, не дейді? Техниканың несін жібереміз, әлі күтіп отырмыз. Енді карантин. Жаңа үйге көшіреміз деп ештеңе айтқан жоқ. Жоқ. Отчетті айтты, говорит, 30-х годов, говорит, будем сносить. Мы, да, нет, даже мынау жолды да жөндегісі келмейді. Біз жүріп жүрген шаң-шаң топырақпен дейшім. Айдың сыртынан қарағанда бүйтіп құлап тұр. Ана күлсе 10-15 сантиметр үйден былай кеткен уже. Міне, күлсенің қалай кетіп бара жатқан. Это что, уже означает о том, что дом отходит. Міне, әне, ізінен көрініп тұр ғой, ана вообще жұлынып кетті. Қалай құламайды, конечно, құлайды. Елордада осындай апатты жағдайда тұрған үйлердің мәселесі кезең-кезеңмен шешіліп келеді екен. Бұл жұмыстар 2013 жылы басталған. Алғашқы кезең 2017 жылы аяқталып, апатты жағдайда тұрып келген тұрғындар жаңа баспанаға қоныс аударып үлгерді. Қазір бұл жұмыстар жалғасуда. 2018-2022 жылдардың аралығында 50 апатты үй бұзуға жатады. 2018-де, 2019-да 25 үй сүрілді. Енді тағда 25 үй қалып тұр. 2022 жылға дейін. Сонда бізде қазіргі таңда Елордада 50 үй бар, иә? Жоқ. Жоспарға кіргізілген 50 үй болған 2022 жылға дейін. 25-і сүрілді, 25 қалып тұрады. Міне осы тоже үйге қараймыз. Осылай уже төбе қылайын деп жатыр бұл. Бүгін бір балалардың басына құлайтын ол. Ешкімнің соны ешқандай не жоқ. Сол жағдай осы. Бұл қашаннан бері осылай тұр? Ой, уже тұрғаннан кейін бір екі жылдай болған шығар, ешкімнің не жоқ. Жолы жоқ, ақырын-ақырын мына жерге түсіп жатыр ол. Бір күні құлайды бірінің басына. Содан кейін мұнда балалар міне осында многодетный балалар тұрып жатыр. Мына күнде күні басына құласа мынау өлтіреді адамды. Сымдар очень опасно. Электрик шақырғанда мынау лапылдады, үйде свет болған жоқ. Сосын менікін істеп берді квартираның. Екінші күні мен жұмысқа кеткенде көршілер ұрысты. Біздікі неге істеп берді? Я говорю, ол сразу айтты, что это временно деп, уақытша. Бір күні мынаның бәрі быт-шыт болады ғой. Электричество же ойыншық емес. Ал енді сіздердің биылғы екінші кезеңге ілікпей қалған үйлер апатты жағдайда тұр. Оны өздеріңіз көрген шығарсыздар. Олар үшінші кезеңге дейін шыдай ма олар? Енді екінші кезеңге кіргізгендердің да қазір уже жоспар бойынша бар ғой екінші кезең. Енді ары қарай қазір аудан әкімшіліктерімен бірге жұмыс істеп жатырмыз. Соларды енді үшінші кезеңге кіргізуге. Жоқ, енді екінші кезең аяқталғанша дейін кірмей қалған үйлер бар ғой, мысалы екінші кезеңге. Олардың жағдайы мүшкіл. Олар екінші кезең аяқталған күте ме, күтпей ме, ол бір Құдайға мәлім. Енді ойлаймыз, шыдайды ғой енді. Әкімге қашан бардыңыздар? Әкімге қыстыгүні бардық. Айтты осылай сол 22 жылға шейін 22 жылда күтіңдер етеміз деп, сынасқа түсеміз деп. Сол сондай жағдай. А 22 жылға дейін бұл үй тұра ма? Тұрмай шығарып жүр. Шашылып жатыр, айтып отырмын ғой. Олар тексеріп талай келіп тексерді ғой. Мынаның бәрін тексерді, осы жерлердің бәрін тексерді. Ешқандай не жоқ, ешқандай. Сол айтып жатыр. Бекер ғана жоқ, ештеңе ешқандай не жүр. Ал егер алда жалда бір оқыс оқиға болып қалса, төбе құлап кетіп деген. Жоқ, ондай енді оның бәрін обследование жасап, каждый день қарады ғой. Енді сол ең үшін нашар жағдайларын соларды кіргізіп, енді қалғандарын ары қарай қалдырып тұр ғой. Осындай жағдайда тұрып жатырмыз, шаршадық буквально. Не сносқа нетпейміз, не ешқандай көмек бермейді. Ана әйтеуір біздің аузымызды жабу үшін детский площадканы зорға-зорға дегенде берді.
Оны сазған етті, мынау не көрі, балалар көрі, той интернетқа жазым. Бастықтың балалары ондай неге ойнамайды қой. Кадығынды зеленый травкады, келтіп песоқтың нетесі алды. Жайып кетті.